Елде 11 мыңнан асам кәсіпкердің несе өтеу мерзімі кейінге шегерілді. Өйткені екінші деңгейлі банктер клиенттерінің кредит төлеу қабілетін сақтауға мүдделі. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов онлайн сұхбат кезінде айтты. Оның сөзіне сүйенсек, бастау бағдарламасы арқылы елде 118 мың азамат бизнес саласы бойынша оқытылды. Әсіресе, ауылдық жерлерде өзін-өзі жұмыспен қамтушылар мен жұмыссыздар қамтылды. Сондай-ақ, кәсіпкерлер палатасының басшысы осы күнге дейін айтылып келген 361 кәсіпорынды қолдау мерзімінің ресми түрде әлі бекітілмегені және жұмыс құжаты ретінде саналатындығы жөнінде сөз етті. Қазіргі таңда палата ұлттық экономика министрлігінен демеуге мұқтаж бизнес салаларының тізімін күтіп отыр. Азық түлік қауіпсіздігі саласы да өте маңызды. Жалпы құны шамамен 1,2 миллиард ақш долларына тең тауар елімізге импортталады. Бұл халық тұтынатын азық түлік себетінің 25%-ын құрайды. Бағаның да тұрақсыздығы осыған байланысты. Сол себепті ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы шаруаларды микроқаржыландыру бағыты қолға алынады. Шектеулі көлемде мал мен құс шаруашылығымен айналысатын азаматтарға 6%-мен несие беріледі. Осылайша олар ел экономикасының ілгері жылжуына өз үлесін қоса алады.